Ассалаумағалейкум қазақтарым. Ұрлық деген үлкен күнәлардың бірі болып табылады. Мысалы, зина жасасаңыз, сізді ұру керек. Ал егер ұрлық жасасаңыз, онда шариғат бойынша Аллах қолын шауып тастады дейді ұрының. Біз білмейміз, ойлаймыз, мына нәрсені білдірмей жай ғана ала салсақ, не сұрамай ала салсақ ештеңе етпейді. Бір ұсақ нәрсе ғой деп. Жоқ. Оның бәрін періштелер жазып жатыр. О дүниеге барған күн жауап бересіз осы үшін. Сондықтан да ештеңені ұрламаңыздар. Мысалы, менің үйімде терезеден көршінің абрикостар салбырап тұр. Терезеден ашып қолын созып алып жей беруге болады. Бірақ мен балаларға рұқсат етпеймін. Бәріне түсіндіріп айттым. Ешқашан да алушы болмаңдар, ол ұрлық болады деп. Сондықтан да жоламаңыздар ұрлық ешқашан да. Ұрының жазасы ол қолды шабу ғана. Ал қол шабылған адамның не болатынын өзіңіз ойлап көріңіз. Мүгедек болып қаласыз. Бір қолыңыз шабылады, егер оны қоймасаңыз, екінші қолыңыз шабылады. Сондықтан да бұл дүниеде қолыңыз шабылмаса, о дүниеде шабылады. Жауап бересіз. Ойлаңыз, тоқтаңыз, ақылға келіңіз. Ештеңені сұраусыз алушы болмаңыз. Бәр нәрсенің сұрауы бол, судың сұрауы бол дейді, қазақтар айтады.